Ал қазақ елі міне Дулат Ағаділдің жаназасынан шығып кафеде отырды ғой қаншама халық. Енді содан мінекей конгресс холға келе жатырмыз. Ол сұрауы жоқ адам емес қой. Малың жоғалып кетсе малыңды да іздейсің ғой. Бір адамды өлтіріп тастап отыр. Енді соған келе жатырмыз. Манадан эфир жоқ. Жаңағы интернет жоқ. Мына қалаң ішіне келіп қана интернет бар. Жолшыбай үш жерде ме КамАЗ тоқтатты. КамАЗдарды көлденең қойып тастаған машиналары. Мына үш баласа, төрт баласа жол ғой. Сон машина мен КамАЗды көлденең тастап, жаңағыдай қыстырылып, бір-бірден өткізіп, бөгетіп отыр да, қайта-қайта бөгеліп-бөгеліп жатырмыз. Енді мына қайта светофорлар да сөніп қалып тұр қайта-қайта. Ұзақ жанып тұрады да мына қызылдар. Енді қалаң жаңа полицей менттар тұрды ана жерде қаншама. Енді міне қалаң ішіне келдік. Енді зу жүреді шығар, енді не екенін осылай бөгіп жатыр. Жаңа анау мәйітке түскен жігіттер мәйітті жуады ғой. Сонда жүрек тұсынан дейді, ұрылған соққылар бар дейді, іздері бар дейді. Қолында, аяғында бар дейді, сонда синяктар. Соны айтты жаңа, ол жерден тікелей эфирға да түсті ғой. Тікелей эфирға түсті ме, түспеді ме, әйтеуір бәрі соткасына да бәрі жазып алады. Соған қарағанда алып барып шыныменен ұрған ғой. Жаңа бір кісілер айтады, оған укол бере салған шығар анау. Жоқ, ана кәдімгідей ұрған ғой. Бұны өлтіруді мақсат еткен ендеше. Егер олар шынымен синяктар болса. Солай ағай. Бұлар енді неше адамды өлтірсе де, халық енді алға ұмтыла береді. Олар тек қана сол маздап шоққа үстіне оттасы майға от құйғандай ғой. Отқа май құйғандай болады енді бұлар. Енді қаулай береді бұл халық. Өйткені түсінді. Қазір жағдайы жоқ көбіне. Халықтың. Мінекей, тағы да КамАЗ бен тракторды қойып қойған қараңыздар. Көлденең қойған жолдың үстіне. Міне қыстырылып әзер өтесің. Осылай-осылай бөгіп отыр да қайта-қайта. Енді мыналар не енді? Арнайы қойып қойған мына тракторды.